сил. И мне не нужен зонт, мне не нужен никто. Хлёпали мокрые кроссы по лужам, и я знал, что меня ждёт. Салем, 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 қыздар, жігіттер, Алматы қаласынан тікелей эфир. Ақпай Шахназар, Мирай Физикат курсының жүргізушісі. Көрініп естіп тұр ма, ханымдар мен мырзалар? Жауап жазып отырайық. Қатпайды деген үміттемін. Так, бәрі дұрыс сияқты, иә? Қыздар, жігіттер. Бір, қанша адам отыр? 2018 нағыз ұбыты, 1087 нұсқа. Тікелей эфир. Уалейкум салам. Аха. Уалейкум салам. О, ұстаз дейді. Рахмет, родной, Райымбек. Уже жақсы көріп отырмын сені. Ал кеттік ендеше. Қазір сіздердің алдарларыңызда бір презентация ашылу керек. 1087 нұсқа 2018 деген жазумен көрініп тұр мекен. Қайдан білеміз, істеп істемей тұрғанын. Аха, көрініп тұрған сияқты. Жақсы, ендеше бастайық. 1087 нұсқа 2018 нағыз ұбыты бірінші есеп. Бір қалыпты қозғалған дене 10 секунд ішінде 15 метр жол жүреді. Дененің осындай жылдамдықпен қозғала отырып 6 секундта жүрген жолы қандай? Берілген кішкентай қалпына жеке жазып қой. Бір қалыпты деген сөздің асын міндетті түрде сызып қою керек, өйткені S тең V көбі T деген теңдеуді жазуға болады деген сөз мына жақта. Яғни бірінші бөліктегі уақытымыз бізде мына жақта 10 секундқа тең. Сол 10 секундқа сәйкес біздің автомобиль жүріпті 15 метрді. Дененің осындай жылдамдықпен, яғни мына тұрған бөліктегі жылдамдығын біз V1 деп алатын болса, дәл осы жылдамдықпен екінші бөлікте де жүріпті бұл, яғни V1 тең V2 деген сөз. 6 секундта екінші бөліктегі оның жүрген жолы, бірақ уақыты 6 секунд, және соған сәйкес жүрген уақыты қандай дейді. Яғни шамамен қарастыратын болсақ, бізде мына жақта бір үлкен бір кесіндіні ала салайық, мына жақта мысалы A, B деген және оны 2-ке бөлейік, мен білмеймін қайсысында көп екен, шамамен C нүктесін мына жақтан таңдай салайық. Яғни бірінші бөлікке сәйкес келетін параметрлер бізде мына жақта болады, S1T1. Екінші бөлікке сәйкес келетін параметр бізде мына жақта болады екен, S2, T2. Бірақ екеуінде де жылдамдықтары V-ға тең, өйткені V1 мен V2 бірдей деп тұр. Демек, екінші бөліктегі жүрген жолын табу үшін біз екінші бөліктегі жылдамдықты бөлмейміз, жай ғана V дей саламыз, және көбейту екінші бөліктегі уақытты 2. Енді екінші және бірінші бөліктердегі жылдамдықтары бірдей болғандықтан, бірінші бөліктен жылдамдық тапсақ жеткілікті болады. Бірінші бөлік үшін жылдамдық табу үшін біз бірінші бөліктегі жүрген жолды бірінші бөліктегі уақытқа қатынасын тапсақ жеткілікті, яғни мына тұрған теңдеулер жүйесін шешсек болады екен. Мына тұрған V-ны бірінші теңдеуге апарып қоятын болсақ нені көреміз? Яғни S1 бөлінген T1 көбейту T2 деген жалпы қортқы теңдеуді көріп тұрмыз. Енді кезекте сандық мәндерін орнына қою ғана қалды, яғни S2 дегеніміз S1-дің орнына бізге қоюға болады 15 метрді, бөлінген T1-дің орнына қоямыз. 10 секундты көбейту T2 бізде 6 секундқа тең болады. Мына екен қысқартатын болсақ, 2-ке мына жақта, мына екеуі қысқармайды екен, өтірік айтамын, мына жақта 3 болады, 2-ке мына жақта
5 болады, 15-ті 5-ке болады, 3-ті 3-ке болады 9. Яғни екінші бөліктегі жүрген жол бізде 9 метрге тең. Ондай жауап бар және ол Е нұсқасында. Түсінікті болды ма, қыздар жігіттер? Плюс қойып отырайық, түсінікті болса. Көрінбей, көрінбей тұр хаттарыңыз. Бірінші есеп бітті. Тездетейік. Түсінікті болған сияқты, иә? Ендеше екінші есепке көшейік. Терпелінген жүк 9 секундта 180 тербеліс жасайды. Жүктің тербеліс периоды мен жиілігі қандай? Терпелінген жүк 9 секундта берілген нажаққа жазып қойық. Яғни 9 секундқа сәйкес оның жасаған тербелісінің саны бізде 180-ге тең екен. Жүктің тербеліс периоды мен жиілігі қандай? Яғни ол жақтағы периодты табу керек. Және жиілікті екен әрқайсысын жеке-жеке тауып шығу керек екен. Біз қалай істейміз? Яғни бірінші жиілікті тауып алайық мысалы. Жиілік дегеніміз не еді? Жиілік дегеніміз 1 секундта жасалынған тербелістердің саны. Яғни n бөлінген t. Ендеше n-ді t-ға бөлетін болсақ, n-нің орнына сәйкес 180, t-ға сәйкес бізде 9. Сонда mu тең болады, 180-ді 9-ға бөлсек шығады бізде 20. Яғни 20 герц болады екен біздің жиілік. Енді кезекте іздейміз периодты. Период дегеніміз не еді? Ол бізде жиілікке кері шама, яғни 1 бөлінген mu. Ендеше біз 1-ді 20-ға бөлсек жеткілікті болады екен. 1-ді 20-ға бөліп 1-ді 2-ге 0.15, мына жақта 1-ді қосып жіберем, 0.105 секунд деген жауапты көріп тұрмыз. Және іздейміз 0.105 секунд және 20 герц деген жауап бар. Және ол B нұсқасында, құрметті көрермендер. Келесі есепке көшейік. Үшінші есебіміз бізде жылдамдықтың бірлік уақыт ішіндегі өзгерісіне тең болатын шаманы сұрап жатыр. Жылдамдықтың бірлік уақыт ішіндегі өзгеріс, яғни бірлік уақыт дегеніміз мынандай, бірлік уақыт ішіндегі жылдамдықтың өзгерісі, яғни дельта v болып тұр екен бізде. Осыған тең болатын шаманы мен білемін, омен деуге тең, яғни жылдамдықтың өзгерісінің шапшаңдығын сипаттайтын физикалық шама деп те біз айтады екенбіз мектепте. Яғни үдеу деген жауап бар және ол D нұсқасында. Келесі есепке көшейік, төртінші есеп. Белгілі бір процесс кезінде газ 8 мегаджоль жұмыс атқарды. Осы кезде ішкі энергия 5 мегаджольға кемісе, мына жақта 5 мегаджольға кемісе, газға берілген жылу мөлшері қандай? Берілгенін мына жаққа жазып қояйық. Белгілі бір процесс кезінде жұмыс атқарылған жұмыс бізде А тең екен, мына жақта 8 мегаджольға жаздық. Осы кезде ішкі энергия 5 мегаджольға кемісе, 5 мегаджольға дегендіктен біз мына жақта дельтаны жазу керекпіз. Яғни дельта ол бізде 5 мегаджольға тең екен. Газға берілген жылу мөлшері Q қандай? Яғни мына жақта біз жазу керекпіз міндетті түрде термодинамиканың бірінші заңын. Термодинамиканың бірінші заңы дәл мына тұрған формада келесі түрде өрнектеледі. Минус дельта U плюс А. Неге ішкі энергияның өзгерісінің алдындағы таңба теріс десеңіздер, өйткені ол кеміді. Егер ол артса, онда таңба плюс болатын еді. Сандық мәндерін орнына қойып шығайық. Яғни жұмыс дегеніміз бізде 8, дельта өз бізде 5-ке тең. 8-нен 5 алсақ шығады 3. Өлшем бірлігін жазып қоямыз мегаджоль. Яғни жүйеге берілген жылу мөлшері бізде 3 мегаджольға тең. 3 мегаджоль деген жауап бар және ол А нұсқасында. Келесі 5-ші есеп. Массасы 0.2 грамм су тамшысындағы молекулалардың саны қандай? Массасы 0.2 грамм су тамшысындағы молекулалардың санын сұрайды. Бізде берілген малярлы массасы 18 грамм моль. Бізде берілген Авогадро тұрақтысы 6.2 көбейту 10-ның 23 дәрежесіндегі мольдің минус 1 дәрежесі және бізге табу керек молекулалардың санын. Зат мөлшерінің екінші және үшінші формаларын жасақ жеткілікті болады. Яғни ол бізде масса бөлінген малярлы масса тең болады. Бөлшектердің саны бөлінген Авогадро тұрақтысы. Дәл тұр осы тұрған теңдеуден біз қорытып алу керекпіз. Атомдардың санын, яғни ол тең болады бізде масса бөлінген малярлы масса көбейту Авогадро тұрақтысы. Енді кезекте осы тұрған түрден, осы тұрған күйден сандық мәндерін орнына қойып шығатын болсақ, массамыз бізде 0.2 грамм, бөлінген малярлы массы бізде 18 грамм бөлінген моль, және көбейту Авогадро тұрақтысы. Ол бізде 6.2 көбейту 10-ның 23 дәрежесіндегі мольдің минус 1 дәрежесі, яғни 1 бөлінген моль деген сөз. Мына жақта мольдар қысқар кетеді, граммдар қысқар кетеді. Мына екеуі қысқар кетеді, мына жақта бізде 9, мына жақта 0.1, бірдей салайық, ол мына жаққа 22 дәреже болып бара салсын, мынаны 60.2 дейік те 21 дәреже дейік. Ендеше мына жақта 10-ның 21 дәрежесі және 60.2-ні қазір
бөле салайық калькулятормен. 60,2-ні бөлеміз 9-ға шығады 6,68. 6,68. Бұл бізде сонда жуық шамамен 6,7 көбейті оның 21 дәрежесіндегі молекулалар саны бар. Ондай жауап бар және ол Б нұсқасында. Нормально көрініп есіліп тұр ма? Сол жайлы жазып кетейікші. Жылдамдық қалай бола ма? Қатты тез емес пе? Ағай өтініш веб-камера оң жақ шетіне. Оң жақ шетіне. Жақсы. Проблем жоқ. Қазір бір секунд күте тұрайық. Так. Енді дұрыс болды деп ойлаймын. Оң жағына қойдым. Оң жағына қойсам, бірақ мен оң жақта жазған нәрселерімді сіздер көрмей қалуларыңыз мүмкін ғой. Жарайды. Жылдамдық нормальды ғой, иә? Болатын сияқты, иә? Ешкім ештеңке демейді. Ендеше жалғастыра берейік. Мына жақта көз алып кеткен шығар. Фиолетовый мен жасып көрейік. Кетшер смарт бір нәрсе. Так. Келесі кезекті есеп. Егер идеал газ молекулаларының орташа квадраттық жылдамдығын өзгертпей, оның молекулаларының концентрациясын 3 есе арттырса, газдың қысымы қандай болады? Егер идеал газ молекулаларының орташа квадраттық жылдамдығын өзгертпей, оның молекулаларының концентрациясын 3 есе артса, концентрацияны N-ді арттырып жатыр 3 есе. Орташа квадраттық жылдамдықты өзгертпей. Газдың қысымы қандай? Идеал газ үшін МКТ-ның негізгі теңдеуі емес пе мына жақта? P тең болады. 3-тен 1, N, M, 0, V квадрат десек. Мына жақтағы N деген концентрация. Мына жақтағы P деген қысым және V деген орташа квадраттық жылдамдық. Ендеше мына жақтан көріп отқанымыздай. Концентрацияны 3 есе арттыратын болса, онда мына жақта қысым мен концентрация екеуінің арасындағы байланыс тура пропорционал болғандықтан, концентрация 3 есе артатын болса, онда қысымның мәні де артады 3 есе. 3 есе артады деген жауап бар және ол А нұсқасында. 6-шы есеп осылай шығады екен. Так, қазір. Хаттарыңызды көріп жерек тестес. Керек емес, коммент жазбандаш қатып жатыр. Ағай, оң жақты төмен. Ойшы, оң жақты төмен. Тут тағы көрінбейді. Кімге көрінбейді, қарамай қойыңдаршы. Ары қарай. Есептің берілгендерін сосын салып жерем осы жерге. Мен білмеймін ка камераны қай жерге қою керек екен. Дауыс пен дыбыстап айтып жатырмын, жазып алуға болады. Ток күші 5 ампер, 110 вольт кернеуге арналған қыздырғыш элементтің кедергісі. Токтың күші И 5 амперге тең, 110 вольт У тең. 110 вольтқа кернеуге арналған қыздырғыш элементтің кедергісі қандай? Так, жарайды. Так, мынаны бете салайықшы вебканы. Бетейік. Енді нормальный болу керек. Или мынаны бете салайын ба? Былай болсаш. Жо, былай өтпейтін сияқты. Осылай нормаль. Айтып отырмын ба? Ештеңесі жоқ. Так. Тізбек бөлігі үшін Ом заңын жазу керек сияқты, мына жақта. Үй, мынаны ол. Үй. Қойды екен ғой. Міне. И тең болады, У бөлінген R. Тізбек бөлігі үшін Ом заңы. Осы тұрған түрден іздейміз элементтің кедергісін. Ол бізде У бөлінген И-ға тең. Соңғы теңдеу сандық мәндерін орнына қоямыз. Сонда R тең болады. У деген бізде қанша дейді? 110 вольтқа тең. Бөлінген 5. 110-ді 5-ке бөлсек.
22 ма 5 2 10 10 бұдан е мынандай бөле алмай қалғансың смело как калькулятормен бөліп бере салам 110 бөлінген 5 22 екен ғой 22 ом деген жауап шықты ондай жауап бар және ол б нұсқасында 7-ші есеп бітті кеттік келесі 8-ші есеп жартылай өткізгіштерді қыздырғанда жартылай өткізгіш жайлы ақпарат барлық жерде бар біздің топта да кітаптарда да бар алып теорияны оқи салыңыздар электрозарядын тасымалдаушылар концентрациясы кемейді өткізгіштің кедергісі кемейді кедергісі кемейді кедергісі артады меншікті кедергісі артады аха жартылай өткізгіштер қыздырғанда жартылай өткізгіштер қыздырғанда қандай шарт орналасады кедергісі кемеу керек жоқ с нұсқасы жартылай өткізгіштерде олар қыздырған кезде қасиеті өзгеріп кетеді оның ішіндегі сондықтан ол жақта кедергісі кемейді ол с нұсқасы келесі 9-ші есеп әрі қарай бөлінбейтін ең аз теріс заряды бар бөлшек әрі қарай бөлінбейтін ең аз ең минималды теріс заряды бар бөлшек ол электрон е мәні минус 1.6 көбейту оның минус 19 дәрежесіндегі кулонға тең б нұсқасы келесі 10 магнит өрісіне тән қасиет құйынды өріске жатады күш сызықтары тұйықталмаған күш сызықтары зарядтан басталып зарядқа аяқталады тек вакуумде ғана болады магнит өрісінде магнит өрісі потенциалды өріске жатады жоқ мына жақта құйынды өріске жатады магнит өрісі ол әрқашан құйынды болады қазір тағы бір тексеріп жіберейін 10 минут болды, 10 минутта 10-ақ есеп шығардық, өте аз. Көрініп естіп тұр ма екен, ана жақта құдай ай, біле алмай қалдық қой. И 550 вот. Обязательно сохранить этот дит, NF14 балдар, бла-бла-бла. Вот четко дейді. Ага, звук нормально вроде. Нормально ма не? Не деуші еді? Вебка нормально тұрған сияқты. Болып кеттік келесі. Дене 20 метр секунд бастапқы жылдамдықпен. 20 метр секунд бастапқы жылдамдықпен. Көкжиекке 45 градус бұрышпен лақтырды. Көкжиекке 45 градус бұрышпен лақтырды. Дененің ұшу уақыты қандай? Егер G-дің мәні берілсе, және синус 45. Енді мына көкжиекке бұрыш жасай лақтырылған дененің қозғалысы деген тақырып бұл өте күрделі, өте ұзақ. Сондықтан біз бірден соңғы теңдеуін жазайық. Қорытылуын, мағынасын нейрофизика курсынан біле аласыздар. Біз сол жақта қарастырамыз бұны. Ұшу уақыты бізде 2V0 синус альфа бөлінген G-ға тең. Соңғы қорытқы теңдеу. Қорытқан кезде осындай теңдеу шыққан. Сонда Т тең болады. Мына жақта мына екеуін қысқартып жіберейік. Бөлімінде 5 қалсын, в 0 дегеніміз бізде 20, көбейту синус 45-те 0,7 дейді. 20-ны 5-ке бөлсек 4, 74-тің 28, 2-де 8 секунд. Ұшу уақыты 2-де 8 секунд екен, ондай жауап бар, және ол с нұсқасында. 12-ші есеп, кеменің бүйірі су бетінен 3 метр тереңдікте тесілді. Тесіктің диаметрі 5 сантиметр, тесікті жауып тұрып, суды ағызбай ұстап тұру үшін қажетті ең минималды күш. Кеменің бүйірі су бетінен 3 метр тереңдікте, 3 метр тереңдікте судың бетінен, тесіктің диаметрі 5 сантиметр, тесікті жауып тұрып, суды ағызбай ұстап тұру үшін қажетті минималды күш. Мынаның егер суретін салып дұрыстап мағынасын айтатын болса, қыздар жігіттер мына жақта тесікті жауып тұрып, суды ағызбай ұстап тұру үшін қажетті минималды күш деген мағынасы ол ол минималды күшіміз бізде кемеге мына тұрған судан, су тарапынан кемеге әсер ететін ығыстырушы күш, яғни Архимед күшімен теңелу керек. Сол кезде ғана ол минималды болады. Ең минималды жағдай, я негізі идеалды жағдай ол қатаң түрде артық болу керек, бірақ ең минималды жағдай біздің күшіміз, яғни жауып тұрған, ұстап тұратын күшіміз, ол ең минималды жағдай кезінде осы тұрған ығыстыру күші, яғни Архимед күшіне тең болу керек. Сондықтан Архимед күшін таба салсақ, мына есепте бізге жеткілікті. Архимед күшінің мағынасы қандай еді ол бізде? Сұйықтықтың тығыздығы көбейту G көбейту батырылған дененің көлемі. Сұйықтық тығыздығы бар, G еркін сөйдеу бар, дененің көлемі жоқ. Бірақ бізде Архимед күші қай жер тесік,
тесіліп қалған жерге су кіреді, яғни сол жаққа ғана Архимед күші әсер етеді, сондықтан біз сол аймақтың ғана көлемін алу керекпіз. Яғни ол бізде S көбейту H болады, яғни ауданды биіктікке көбейтсек, биіктік бізде судың бетінен 3 метр тереңдікте орналасқан, бар уже 3 метр тереңдіктегі жерге аймаққа ғана ол әсер етеді, және аудан S, мына жақтағы аудан бізде тесіктің диаметрі берілген, яғни ол кездегі аудан, шеңбердің ауданы дей саласыңдар, яғни пи дөңгелектің дегенін кешіріңдер, пи квадрат бөлінген 4. Мына тұрған теңдеулер жүйесін шешсек, жеткілікті екен. Ендеше Архимед күші дегеніміз мына жақта ρ сұйықтық көбейту g еркін суде көбейту v дегеніміз s көбейту h, s-тің орнына біз жазамыз пи квадрат бөлінген 4-ті, және көбейту h деген биіктік. Соңғы қорытқы теңдеу мынандай түрде болды. Енді кезекте сандық мәндерін орнына қою керек. Мына жерде вебка бар сияқты. Мен одан да мынаны өшіре салайын. Мына теңдеуді өшіріп тастайық та, осы жерге жаза салайық. Осы аралыққа сыю керек. Так. Түсін өзгертейік. Фиолетовый болсын. Сонымен есептеу жұмыстарын жүргізейік, яғни күш дегеніміз мына жақта 10-ның 3 дәрежесі, 10 мен 10-ның 4 дәрежесі, көбейту 3.14 пи, көбейту d қанша, 5 сантиметр, 5-5-сім 25 сантиметр, 10-ның минус 2 дәрежесі, квадраттайсыңдар, 10-ның минус 4 дәрежесіндегі метр квадрат, бөлінген 4, және көбейту мына жақта h бар екен, ғой тағы да 3-ке тең. Мына жақта 2 дәреже қысқарып кетеді екен, сонда Архимед күші тең болады, мына ары қарай калькулятормен шығара салайық. Так, 75, я мына жақта көбейту 3.14, 235-ті 5, оны алайық, 4-ке бөлейік. 58-де 875 дейді. 58-де 875 ньютон деген жауап шықты. Ол бізде енді жуық шамамен 59 ньютонға тең. Ондай жауап бізде бар, және ол бұл нұсқасында. Келесі 13-ші есеп. Так, нормально түсінікті болып жатыр ма? Құрметті хандар мен мырзалар, пікір қалдырып отырайық. Так, қаз телефонды ашайық, осы жерден қарай. Так, болат в пи квадрат 5 сантиметр айналдыру не күлкілі, ашып тұр. Химия жоқ, дене шынықтыру, физика естіліп тұр. Бәрі нормальный сияқты, жақсы, жалғастырайық. Жаратындар көп, Так. Ай. Не болып кетті? Міне. Бастапқы температурасы 60 Цельсий градус, массасы 300 грамм, күмісті балқытуға қажетті жылу мөлшері қандай? Бастапқы температурасы 60 Цельсий градус, массасы 300 грамм, яғни 0,3 килограмм. Күмісті балқытуға қажетті жылу мөлшері, балқыту керек. Меншікті балқу жылуы берілген екен. Меншікті жылу сыйымдылығы берілген екен. Балқу температурасы берілген екен. Және оны балқыту үшін қандай жылу мөлшері керек, соны табу керек. Енді балқу температурасы 960. Балқу температурасы 960. Ал біздікі 60-та алынған. Яғни бұл бірінші емес, екінші жағдай. Сондықтан біз екінші жағдайға, осы жағдайға сәйкес соңғы қорытқы теңдеуді жаза салайық. Сонда ол кезде көтен болған, біз массан жақшаның сыртына шығарған, жақшаның ішінде бізде қалған, есеріңізде болса, қыздар жігіттер сабақта қараған, сол бізде лямбда плюс С дельта Т болатын. Дельта Т деген мына жақта балқу температурасы минус бастапқы температура болатын. Енді кезекте сандық мәндерін орнына қойып тексеріп көрейік. Массаның орнына біз қоямыз 0,13 килограммды, меншікті балқу жылу бізде 87 килоджоль дейді, яғни оның 3 дәрежесі. Қосу меншікті жылу сыйымдылығы бізде 230, көбейті 960-ты азайтсақ шығады 900. Әзірге мына 3-0-ді есептемей қойық, оның 3 дәрежесі дейік та, мынамен қосу үшін, сонда 23 көбейті 9 дейік. Екеуін сонда қоса аламыз дәрежелері, егер бізде бірдей болатын болса. Сонда 23-ті көбейтемін 9-ға шығады 207, 10-ған қосайын мен 87-ні шығады 294, одан шыққан мәнді көбейтейін 0,3-ке шығады 88-де 2. Яғни Q дегеніміз бізде 88,2 көбейту. Мына жақта оның 3 дәрежесі бар, та оның 3 дәрежесіндегі джоуль. Яғни бұл дегеніміз 88,2 кило джоуль деген сөз. Ондай жауап бар, және ол сынұсқасында.
13-ші есеп бітті, келесі 14-ші есеп магнит өрісінде қозғалып жүрген өткізгіште пайда болатын индукцияның электр қозғаушы күші қандай? Магнит өрісінде егер бізде қандай да бір өткізгіш қозғалып жүретін болса, индукцияның электр қозғаушы күші деген нәрсесінде де Кронгурта жазылған физика 10-ші сыныпта егер бетін ашып қарайтын болсаңыздар, ол жақтағы теңдеу бізде BLV синус альфа деп тұрған. Мінекей, белгіледік. Бітті. 15-ші есеп. Суретте көрсетілген биіктіктері бірдей, төрт түрлі ыдыс ішіне су құйылған. Міне, мына тұрған төрт ыдыстың барлығының биіктіктері бірдей, ішіне су құйылыпты, жарайды. Су түбіндегі гидростатикалық қысым ең үлкен болатын ыдыс. Су түбіндегі гидростатикалық қысым ең үлкен болатын ыдыс. Жарайды, мына жақта су бізде, мына жақта орналасқан. На жерде былай орналасқан суымыз, на жерде былай орналасқан. Енді кезекте мына есепте өте бір үлкен көңіл, үлкен назар аударатын жайт ол гидростатикалық қысым деген нәрсе. Ашып, кітаптан ашып оқыңыздар. Өйткені гидростатикалық қысым деген ол Роджашқа тең. Мына гидростатикалық қысым деп осы дүниені айтады. Толығымен кітаптан оқып аласыздар. Яғни Роджашқа қарайтын болсақ, яғни сұйықтықтың деңгейі қай жерде көп, соған сәйкес қысым да көп болады. Өйткені мына тұрған теңдеуден біз көріп тұрмыз, қысым мен сұйықтықтың деңгейінің бір-бірімен тура пропорционал екендігін. Яғни бізден сұрайды, су түбіндегі гидростатикалық қысымның ең үлкен болатын ыдысты. Яғни гидростатикалық қысым ең үлкен болады қай жерде? H үлкен жерде. H ең биік бізде 3-те. Яғни жауап 3 ол B. Ең минималдысы ол 2-де. Өйткені ең биіктігі аз ол осы екінші ыдыста екен. Біздің есепте жауап B, 3 екен. 16-шы есеп. Массасы 50 кг бала шанамен төбеден сырғанап түсіп, горизонталь жолмен тоқтағанға дейін 10 секунд ішінде 2000 сантиметр жол жүрді. Шанамен жолдың үйкеліс коэффициенті қандай? Жақсы, тамаша. Бізде массасы 50 кг бала бар екен. Төбеден сырғанап түсіп, горизонталь жолмен тоқтағанға дейін деген сөздің астын сызамызда бірден жазам. Соңғы жылдамдықтың нөрге тең екендігін. 10 секундтың ішінде горизонталь бөлікте ғана бұл 2000 сантиметр жол жүрді. 2000 сантиметр деген бізде 20 метр болады. Шанамен жолдың үйкеліс коэффициенті қандай? Мына енді бізде комбинированный есеп болып табылады. Берілген жаза шамамен суретін салайық, соған сәйкес қазір түсінетін боламыз. Яғни мынау бізде тауымыз осындай болса, горизонталь жолдың бөлігін біз аралық деп белгілейік. Яғни осы аралықта ол жүрді S дейтін жолды, я бағанағы 20 метрді. Тоқтағанға дейін дейді, яғни соңғы жылдамдығы бізде 0. Мына жақта ода қандай да бір бастапқы жылдамдығы бар. Тоқтағанға дейін, яғни қозғалыс кеммелі, үйкеліс күші бар. Яғни мына есепке біз Ньютонның екінші заңын жаза аламыз. Сондықтан бірінші теңдеу бізде Ньютонның екінші заңына сәйкес болсын. Яғни оның алатын теріс үдеуі ма неге тәуелді болып тұр? Оның алатын үдеуі сәйкесінше оның үйкеліс күшіне ғана тәуелді болып тұр мына жақта. Үдеуді тудырып жатқан үйкеліс күшінің өзі. Ары қарай мына жақта үйкеліс күшін ашатын болсақ, енді ол түсінікті. Мына жақта μ көбейту n-ға тең. Мына жағдайға сәйкес n тіректің реакция күші бізде mg-ға тең. Динамиканың теңдеулері осымен тәмам. Енді үйкеліс коэффициентін аяқтан тапсақ, бізде масса бар, g бар, n μ-ді сол жақтан тапса, менде бірақ нәрсе жоқ болып тұр екен, қазір үдеу A. Үдеуді енді бізге қазір табу керек. Мына тұрған 2000 сантиметр мен 10 секундты қолдану арқылы. Сондықтан білмеймін, қайсысын жазсақ болады. Орын ауыстырудың уақытқа тәуелсіз теңдеуін жазып көрейік. Уақытқа тәуелсізін жазайық бәрібір. Орын ауыстырудың уақытқа тәуелсіз теңдеуі соңғы жылдамдық, бастапқы жылдамдықтың квадраты бөлінген 2 еселенген үдеу, иә. Соңғы жылдамдық нөл ғой. Бастапқы жылдамдық қалай тапсақ болады? Жылдамдықтың уақытқа тәуелді теңдеуін біздің жағдай үшін түрлендіретін болсақ, бастапқы жылдамдық тең үдеу көбейту уақыт деген нәрсе шығады. Міне. Осы екеуін қолдансақ жеткілікті болады. Ендеше мына тұрған V0-ді мына жерге апарып қоятын болсам, S менде неге тең болады? Ол яғни A квадрат T квадрат бөлінген 2A. Ендеше мына жақтағы A мен мынаның біреуі кетіп қалады екен, да S менде A көбейтілген T квадрат бөлінген 2. Міне, орын ауыстыруды таптық.
мына жақтан бізге үдеу керек екен ғой. Мына жерден үдеуді қорытып алайық. Үдеу бізде 2s бөлінген t квадрат болады. И мына алынған үдеуді мына жерге апарып қоя салсақ жеткілікті. Енді барлығын асықпай дұрыстап ор орнына қойып шығайық. Яғни масса көбейтілген үдеудің орнына 2s бөлінген t квадрат тең үйкеліс күші f, ол үйкеліс коэффициент көбейтілген n, ал n-нің өзі бізде mg-ға тең екен. Мінекей. Мына тұрған теңдеуден енді үйкеліс күшін, үйкеліс коэффициентін іздейтін болсақ, ол бізде 2ms бөлінген mg және t квадрат. Ой, бұл мына жақта массалар қысқарып кетеді екен ғой. Массалар қысқарып кетті ғой. Массаға тәуелсіз болғаны ма сонда? Массаға тәуелсіз деген, демек барлығын үлкені дұрыс шығардық біз. Сонда мына жақта массалар кетіп қалатын болса, онда g және t квадрат. Міне. Соңғы қортқы теңдеу осындай болды. Енді сандық мәндердің орнына тез-тез қойып тастап есептеп тастайық. Құрмет ханымдар мен мырзалар, біз отырмыз 23 минут, 23 минутта біз шығардық. Бар болғаны 16-ақ есеп. Жылдамдықты қазір арттырамыз. Так. Кіро қайды. Сонда мю үйкеліс коэффициент тең. 2 көбейту s бізде 20 бөлінген g 10-ға тең көбейту t квадратта қанша? 10 секунд, яғни 100, иә? Надан нені көріп тұрмыз? Мынау мен мынау кетіп қалады екен. Сонда 2 екім 4 бөлінген 100. Ол дегеніміз 0.104. Логикаға сәйкес бірден қатаң түрде кішкентай мән шықты. Демек, оны бізде Б нұсқасында тұр екен, құрмет ханымдар мен мырзалар. 16-шы есептің дұрыс жауабы Б екен. Келесі 17-шы есепке келдік. Сіздердің хаттарыңызды бір тексеріп өтейін. Барлығы дұрыс па екен? Так. Тездетейік. Хаттарда не жазып жатырсыздар? Жауабын айтып отқан адамдар нейрофизикаға қатысып көрмегенсіңдер ау. Бірінші оңайдан бастайды ғой, сосын солай жайлап кетеді. Біздің Бекзат гений сосын жауабын айтып жатыр дейді. Сақран тетіп алып, қайталап көре аламыз да. Трансляцияда тетілема. Жауаптар неге оңай тестерді ғана талдап жатсыз? Мен қиын есептер шығара алмаймын ғой. Асқар кім? Абил Дабек. Мен қиын есептер шығара алмаймын, тек оңай есептер ғана. Сол үшін ғой. Санаң соған ғана жетсе, енді басқа не деймін? Сен сияқты жігіттерге жаныма шалбар киіп алып, қыздардың айтып отқан сөзін қарашы. Ай, Құдай сақтасын, Құдай сақтасын ондай жігіттерден. Ту-ту-ту. Өмірімде ондай жігіттер кездеспесін. Ары қарай, қандай да бір процесте идеал газдың қысымы 3 есе кеміген, ал көлемі 2 есе артқан газдың массасы тұрақты болған жағдайдағы ішкі энергияның өзгерісі. Қандай да бір процессте идеал газдың қысымы 3 есе кеміген, яғни бастапқы формада ол 3 есе көп болған деген сөз, сондықтан біз былай жазып көрейік. P0 тең 3P деп, иә? Көлемі 2 есе артқан, яғни соңғы жағдай тең болады 2 еселенген бастапқы жағдай. Газдың массасы тұрақты болған жағдайдағы, массасы тұрақты M1 тең M2, ішкі энергияның өзгерісі. Аха. Мысалы, U2-нің U1-ге қатынасы, иә? Не істесек болады? Бізде қандай да бір процесс орын алып жатыр, біз ол процестің қандай екенін білмейміз. Бізге айтылды қысымның 3 есе кемігенін, бізге айтылды көлемнің 2 есе артқанын, массасы тұрақты екен. Ішкі энергияның өзгерісін табу керек. Қанша есе артты, кеміді деген сияқты сұрақтарға жауап беру керек. Енді кезекте бірден ойға түсетін нәрсе, қыздар жігіттер, ол ішкі энергияның теңдеуі, ол бізде E бөлінген 2 μ rt. Ішкі энергия тікелей температураға тәуелді. Демек, температура әр жағдайға сәйкес, бірінші және екінші жағдайға сәйкес температураларын тауып алсақ дұрыс болатын сияқты. Өйткені біз қандай процесс екенін білмейміз де, сондықтан біз мынаны Клапейрон теңдеуімен шығарып көрейік, иә? Яғни Клапейрон теңдеуі бізде бастапқы жағдай P0 V0 бөлінген T0 тең болады. Мынаны U бөлінген U0 деп жазайық, біздің жағдайға сәйкес қылып. Мына жақта PV бөлінген T болсын. PV бөлінген T болсын. P0 бізде 3P-ға тең, V0 қалсын, бөлу T0 тең болады. P-ның орны қала береді. V бізде 2V0-ға тең орнына қойдық. Бөлінген t. В 0 мен в 0, p мен p кетіп қалады, және мында нені көріп тұрмыз? Білмеймін. Нені тапсақ болады? Соңғысын табайық мысалы. Т-ны, иә? Ол бізде 2 бөлінген 3,
көбейту тұнарға тең. Міне. Ал енді, енді, әр жағдайға сәйкес ішкі энергиялардың мәндерін жаза салайық. Сонда бірінші жағдайда бізде U0-ымыз бізде неге тең болды? Ол бізде қандай атомды идеал газ екен біз мүлдем білмейміз. Сондықтан I еркіндік дәрежесі қала береді. Ендеше I бөлінген 2, mu r t 0, ал U дегеніміз ол I бөлінген 2, mu r t-ға сәйкестікте болады. Мынау бірінші, екінші теңдеу дейік та, екінің бірге қатынасын алайық. Яғни U бөлінген U0 деп. U-ның U0-ға қатынасын алсақ, мюрлар, и бөлінген 2 мюрлар алдында коэффициенттер қысқа кететсе, бізде т бөлінген т 0 ғана қалады. Т бөлінген т 0 деген нәрсе. Сонда ол тең болады. Т-ның мәні қандай бізде 2 бөлінген 3 т 0 екенде, осыны т 0-ға бөлу керек. Бөліміне т 0 жаза салам. Сонда т 0-лар бізде қысқа кетеді екенде, у бөлінген у 0-ымыз бізде 2 бөлінген 3. Мынаны жазып жек көрем. Сондықтан кері аудара салайық. Жарайды. У 0 бөлінген у деп. Ол 3 бөлінген 2, яғни 1/2-ға тең. Демек, мына жақтан U-ды іздейтін болсам, маған U-ды табу керек қой. U-ды іздейтін болсам, ол менде U0 бөлінген 1/2. Ал U тең U0 бөлінген 1/2 дегеніміз не деген сөз? Ішкі энергияның 1/2 есе кемігенін білдіреді. 1/2 есе кеміген деген жауап бар, және ол бұның нұсқасында. Түсіндіңдер ма? Бұл бізде 17-ші есеп екен. Жоқ, удалиться етілмейді. Абдулла, бұл трансляция қалады. Жетісайдан бар ма? Аға, Асқат Сабағу шеш. Аға, осын шығып кетесі ағай. Ятай, ятай. Жігіттер, жігіттер. Шалвар киіп жүрсіңдер ғой, ят емес па? Нейрофизикаға қатыспағансыңдар ғой, қатыссаңдар. Жігітті қасиеттерді білетін едіңдер. Отырып алып, болмайтын нәрсе жайлы сөйлесіп отқандарың не? Электр өрісінің әсерінен электрон жылдамдығын 10 мега метр секундтан 30 мегаметр секундқа дейін арттырды. Электронның қозғалыс траекториясының бастапқы және соңғы нүктелеріндегі потенциалдар айырымы қандай? Электр өрісінің әсерінен электронның бастапқы жылдамдығы V0 бар, соңғы жылдамдығы V бар. Дәл осы екі аралықтағы оның бастапқы және соңғы нүктелеріндегі потенциалдардың айырымын тап дейді. Яғни ол дельта фи. Электронның мәні берілген бізде, бізде тағы да берілген электронның массасы. Енді мынандай болып тұр ғой бізде, бір екі нүкте бар, бірінші және екінші нүкте. Бірінші нүктеге сәйкес келетін жылдамдығы бізде V1, екінші нүктеге сәйкес келетін жылдамдығы V2. Бірінші нүктедегі потенциал φ1, екінші нүктедегі потенциал φ2 болса, осы арақтан дельта φ сұрайды. Яғни, кәдімгі қарапайым энергияның сақталу заңынан ғой, яғни мына жақтағы бізде А тең болады Q көбейту U-ға, ал кез келген жұмыс ол бір типті екі энергияның айырмасына тең, сонда жазайық, А тең Q, Q-дың орнына біз N жазамыз ғой, E көбейту дельта фи болады, ал жұмыстың өзі ол дельта E, біздің жағдайда кинетикалық энергия болғандықтан дельта E-ға тең болады, сонда ол тең болады мына жақта ашатын болсақ. M бөлінген 2-ні жақшаның сыртына шығарып жіберейік, жақшаның ішінде бізде V0 квадрат бөлінген V квадрат болады. Сонда E көбейтілген дельта фи тең екен бізде M бөлінген 2 жақшаның ішінде V0 квадрат минус V квадратқа. Бізге табу керек потенциалдар айырымын, я? E-ні өшіре салайық та теңдіктің сол жағынан теңдіктің оң жағына жаза салайық бөліміне. Міне, соңғы қорытты теңдеу бізде осындай. Енді есептеп көрейік. Сонда дельта фи потенциалдар айырымы дегеніміз, массасы бізде 9^1 көбейту 10-ның минус 31 дәрежесінде килограмм бөлінген 2 көбейту 3 десең 1.6 екен. Көбейту 10-ның қанша мынау? Минус 19 дәрежесі. Көбейту 10-ның квадраты 100. Минус мында 900. Дәрежесін сыртына жаза салайық. Көбейту 10-ның мында қанша? 6 дәреже ғой мега. Квадраттасаң 10-ның 12 дәрежесі шығады. Сонда дельта фи дегеніміз. Мына жақта минус 800 шығады. Таңбаны минус деп қойып қояйық. Калькуляторды шығара салайық шын. 800 емес, 8 дей салайын. 8 көбейту 9.1 бөлінген 3.2-ге, я? 22-де 75 дейді. 22-де 75 дәрежелерін санайық көбейту 10-ның минус 19 үстіне плюс 19, 19-дан азайтайын 31-ді минус 12,
Ано мен қысқарып кетеді де, мына жақта тағы да оның екі дәрежесі бар ғой. Немесе дельта фи дегеніміз қалай болады? Минус 2, ну, жоқ шамамен 2.3 қой, көбейту оның 1 дәреже, ано мен 3 дәреже болады. Вольт. Мынандай жауап. Бар ма, бар ма? 2.3 бар екен, сын нұсқасы. Минус 2.3 киловольт деген жауап шықты. 18-ші есепте. Келесі 19. Қаттарды. Так, 2 минуты назад. Өз біреу қарап отыр ма трансляцияны? 21 адам деген қалай кетті? Йоу, ладно. Рахмет, 21 адам. Родной-лар. Келесі 19-ші есеп 1 мм-ге 125 штрих сызылған дифракциялық тор мен экранның ара қашықтығы 2,5 метр. Тор толқын ұзындығы 420 нанометр. Жарықпен жарықтандырылады. Орталық сызықтан экрандағы бірінші максимумге дейінгі қашықтық қандай? 1 мм-ге, L тең 1 мм-ге. Сәйкес келеді 125 штрих, N тең 125. Дифракциялық тор мен экранның ара қашықтығы S 2.5 метр. Тор толқын ұзындығы, яғни лямбда, 420 нанометр. Жарықпен жарықтандырылады. Орталық сызықтан экрандағы бірінші максимумге дейін, бірінші максимум, фух, бәсе, катең бір деп тұр, дейінгі қашықтық қандай? Қандай да бір дельта X-ті сұрап жатыр. Дифракциялық тордың теңдеуін жасақ жеткілікті. Яғни ол жақта D синус фи тең болады бізде K көбейту лямбдаға. Енді мына жақтағы D дегеніміз не? Дифракциялық тордың ол периоды, ол бізде L бөлінген N, я? L бөлінген N. Енді ары қарай синус фи қалай сесек болады? Мына жақта суретін дұрыстап салатын болсақ, мына жақтан көрініп тұрады. Фидің өте кішкентай мәні да, дәл осы жағдайда фидің өте кішкентай мәні болатын болса, онда ол шамамен сол сүйір бұрыштың синусы, сол сүйір бұрыштың тангенсінің өзін береді. Ал оның егер суретін салып дұрыстап шығаратын болсақ, асықпай бұл жақтан мынандай бір мәні шығады. Мына тұрған мәннің өзі бізде дельта x-тің s-ке қатынасын беру керек. Дельта x-тің s-ке. Так, қазір. Мында да бір бос орын жоқ қой. Қазір тексерейік. Үшкі қайда. Мына жақтан былайынан сызсақ, мысалы, мына жақтан синус фиді примерно... Я, дельта х-тің S-ке қатынасы. Дұрыс, 100% дұрыс. Орына қойып көрейік, сонда D-ның орнына L бөлінген N көбейту, дельта х бөлінген S тең болады. К бізде бірге тең ғой, лямбда дей салайық. Мына жақтан дельта х-ті өрнектеп көрейік. Дельта х мына жақтан N S лямбда бөлінген L-ға тең. Соңғы қортқы теңдеу әзірге осы. Тексеріп көрейік. N бізде 125-ке тең, көбейту S. S қайда кетті? 2.5 метр. Көбейту лямбда 420, көбейту 10-ның минус 9 дәрежесі бөлінген 1 мм, яғни 10-ның минус 3 дәрежесіндегі метр. Сонда дельта х тең болу керек. Так, мен ауызша есепте алмаймын. Калькулятор. 125 көбейту 2.5, так, 125 көбейту 2,5, көбейту 420 дейді. Тең шықты 131250. Көбейту 10-ның енді. Минус 3-сіне плюс 3 болып барады. 3-тен 9 азайтсам минус 6 дәрежесіндегі метр. Так, 6 қоям мынау. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 түрге қайырсам 0.13 метр шығады. Ол D нұсқасына сәйкес келіп тұр. Яғни 10 не ғой? 13 сантиметр ғой. Логикаға сәйкес келеді.
Сонда Delta X бізде 0.13 метрге тең болды. Ол Д нұсқасында екен. Құрметті хандар мен мырзалар, 19-шы есеп түсінікті болды ма? Дифракциялық торға қатысты есеп, маңызды есептердің бірі десек болады. Өйткені суретін салған кезде мына тұрған қатынасы мына жерде дәлелдеу керек. Ең маңызды, бірақ ол біраз уақыт алады. Delta X бөлінген S дейтін қатынасының тең екендігін білсек жеткілікті осы есепте. Келесі 20-шы есеп. Қазір хаттарыңызды тексеріп шығайын. Маң. Так, түсін өзгеріп тастайықшы. Қандай түстер бар тағы да? Жасылмен жазайық. 37 минут. Так, төмені не? Аха. Біраз жазып жатыр екенсіздер ғой. Осы 19-шы есеп сияқты есептер келгенде көбіне шатасып қала беремін, ештеңе етпей. Аха, бәрі нормаль сияқты. Так, қанша адам көріп отыр? 22 адам дейді. Смело. 1039 просмотр. Аха, ары қарай. 23-37 болыпты ғой, ой бұл. Суретте көрсетілген тізбектегі өткізгіштердің жалпы кедергісі қандай? Міне гальвани элементі көрсетілген. Мына жақ плюс, мына жақ минус. Ток плюстан минуске қарай барады. Ток былайынан кетті, мына нүктеге келді. Тоқ алатта сразу фук етіп екке бөлініп кетеді. Бірінші бөлік фук етіп аяққа келді. Мына бөліктің өзі екке бөлініп кетті. Фук етіп сонда бірінші кедергі мында айдан анық көрініп тұр. Екеуі параллель екендігі, яғни R2 көбейту R3 бөлінген. R2 плюс R3. Осы екеуінің жалпы кедергісін тауып алайық. Бірінші мына екеуінің, иә. 2 мен 3 қояйық. Так, 2 деген 4, 3 деген 6 бөлінген 10 қояйық. Қосынсы. Так, мына жақта екеу кететін болса, мында 5, мында 3 қалады. 4 үшін 12 бөлінген 5 деген жауап. Келесі R2 дейік. Ол мына екеу, иә, екеу тізбекте, яғни ол R1 мынадан шыққан мән плюс R1-дің өзі, иә, мынау. Сонда одан не шығады екен? Сонда R2 дегеніміз 12 бөлінген 5 плюс R1 деген қанша? 2-ге тең екен, иә. Сонда мынаның астында 1, 5-тен 1, 5, 2, 10, 22, иә, 22 бөлінген 5. Аха. Және одан шыққан мән R4-ке параллель. Сонда R жалпы дегеніміз ол R2 көбейту R4 бөлінген осы екеуінің қосындысы, иә. Осы екеуінің қосынысы, өйткені олар параллель жалғанған. Сонда R жалпы дегеніміз, R2 бізде 22 бөлінген 5, көбейту R4-тің менде 8-ге тең, бөлінген осы екеуінің қосынысы, иә. 22 бөлінген 5, қосу 8, тең дейді. Мынаны былай жазып көрейік. 22 көбейту 8, бөлінген 5 дейді. Мына жақта 5 үстіне барады ғой, кері аудар көбейткен кезде. Мында астында 1, 8, 5, 5-тен берем, 8, 5-ім қанша еді? 40, 40-қа 22 болсам, 40, 50, 62, иә, 62 тең. 5 пен 5 қысқарып кетеді де, мынаны енді тез есептей салайық. 22 көбейту 8 деген 176, оны бөлем 62-ге шығады. 2.183 дейді. 2.183 ом деген жауап шықты. Жалпы кедергі, ондай жауап бар, және ол ең нұсқасында. Жуықтасақ 2.8-дің өзі шығады ғой. 20-шы есеп екен бұл. Келесі 21, ұзындығы 90 сантиметр математикалық мәтіннің дербес жиілігі қандай? Математиктің дербес периоды t тең 2 π түбірасты l жоқ, иә? T тең 2 π l бөлінген g түбірдің астында. Периодтың орнына біз 1 бөлінген жиілік дейік, өйткені ол мәні осыған тең болады. Тең 2 π l бөлінген g түбірдің астында. Бізден сұрайды нені? Жиілікті, иә? Сонда 1 бөлінген жиілік дегеніміз 2 көбейту 3.14 көбейту l деген қанша? 90 сантиметр дейді, ол 9 көбейту 10-ның минус 1 дәрежесіндегі метрге бөлінген 10-ға, иә? Сонда 1 бөлінген жиілік тең 6.128 көбейту, мына көбейт 9 түбірден 3 болып шығады, 10-ның минус 2 түбірден 10-ның минус 1 дәрежесі болып шығады. Сонда 1 бөлінген жиілік дегеніміз 6.128-ді көбейтем 3-ке шығады, 18-де 75. Былайша айтқанда 1.875 қоя, мына минус 1-ді сақтасақ. Аха. Надан жиілікті табатын болсақ, ол 1 бөлінген осы мән 1.875. Сонда 1-ді бөлем 1.875-ке. Шығады 0.153. 0.153 герц, иә, жиіліктің өлшем бірлігі. Ал іздейік. 0.53 миллиға айналдырсақ 530 1.23, иә, 530 миллигерц. 0.53 секундтың минус 1 дәрежесі. Сосын 0.53 герц дейді F нұсқасы. Сонымен 3 жауапты таптық 21-ші есепте. Келесі 22. Идеал газдың температурасы 17 Цельсий градус.
оның молекулаларының орташа кинетикалық энергиясы қандай? Идеал газдың температурасы 17 Цельсий градус. Оның молекулаларының орташа кинетикалық энергиясын тап дейді. Кинетикалық энергияны сұрайды және Больцман тұрақтысы берілген. А мынау қарапайым, ой, Больцман тұрақтысы берілген 1.38 бла-бла-бла деген. Қарапайым жаңағы не ғой? Кинетикалық энергияны теңдеу ғой молекулалық физикадағы. Ол бізде қандай еді? 3 бөлінген 2 қаттыға тең емес пе? 3 бөлінген 2 қаты. Бұл сонда осы жақтан есептей салу керек қой бізге. Сонда е тең болады. 3 бөлінген 2 көбейту К бізде 1.138 көбейту оның минус 23 дәрежесі көбейту Т. Мынаны Кельвинге айналдырамыз 273 280 осында кезде қосалмай қаласың ғой. 273 қосу қанша? 17 ғой, е? Калькулятор бәрі болды ғой. 290 кельвин екен мынау. Орнына қоям мына жаққа 290 деп тең. Сонда мынаны 1.5 дей салайық. 3 бөлігіне дейін. 1.5 көбейту 1.138, 2.07. Оны көбейтейік 290-ға. Шықты 600. Ну, жоқ мәмен 600 ғой. 600.3 ғой. 600 көбейту 10-ның мынау минус 23 дәрежесі бар. Бар мұнда жауап? Бәрі 6 екен, жарайды. 6 көбейту 10-ның минус 21 дәрежесіндегі жоль деген жауап болу керек. 6-6-6-6. Бар, F нұсқасы. Таптық. 22-ші есептің дұрыс жауабы F нұсқасы екен. Бітті 23-ші есеп. Хаттарды тағы да бір тексеріп өтейік. 43 минут болыпты. Жазыпты ғой. Менде сіз сұрадыңыз демедім. Ника, брат, сені ешкім сұраған жоқ. Әргіңіз менің сабақтарыма. Мен отасу нереге түсіп қойсанды көріп отырмын. О, красава, Ника, родной. Ника Темірхановаға. А души. ОБТ тапсырып университетте оқу жүрсе де қарап жүр. Менде таңдамасам да осыны көріп отырам ба? Сен пистандыз. Менде кеттіңіздер. 19-ші есеп. Так, жарайды. Қашан басталды? 43 минут бұрын. Жалғастырайық. 4 вольт кернеуді тұтынатын велосипед қатырысындар. Шамының 1 секунд уақытта жұмсаған энергиясы 0.18 жоль болса, шамның тоқ күші қандай? 4 вольт кернеуді тұтынатын велосипед шамының 1 секунд уақытта уақыт 1 секунд жұмсаған энергиясы, яғни жұмыс істей салайық бәрібір, 0.18 джоль болса, ой бұл, джоль болса, шамның тоқ күші қандай? И. Бәрібір ғой сол, атқарылған жұмысты таба салсақ жеткілікті емес пе мына жақта? Ол деген біз И У-тыға тең емес пе? Q көбейту У-дан шығады, Q-дың орнына И көбейту Т-ны қоясың, сонда И У-ты деген нәрсе шығады. Сонда А тең болады, И бізде қанша? Десең бізге И-ді табу керек екен ғой мына жерден. Түй, ёлки. И дегеніміз мына жақта жұмыс бөлінген кернеу мен уақыттың көбейтіндісі. В общем, осында екен. Ал көрейік, сонда И тең болады 0.18 бөлу У деген қанша? 4. Аха, 8 4-ке бөлсем 2, мына жақта 0 бар, а? 0.2 ампер екен. Барған сайын оңайлап кетті ма, немене болып кетті ма? 0.2 ампер деген жауап бар ма? Так, так, так. Бар нұсқасы және болт. Бірақ жауап 23-те жауап С екен. Келесі кеттік. 24-ші Кулон заңының формуласы қандай? F тең 1 бөлінген 4 пи эпсилон, эпсилон 0, көбейту Q1, Q2 бөлінген R квадрат. Бұл Кулон заңының C жүйесіндегі формасы. Бірінші жауап таптық. Мынау суперпозиция, мынау электрөз тарапынан зарядтаған бөлшек әсер ететін күш, мынау K1, Q2 бөлінген R квадрат. Кулон заңы есептеу үшін арналған теңдеуі бұл. Мынау 1 бөлінген 4 пи эпсилон, мынау өтірік нәрсе, мынау F тең K1 бөлінген R квадрат. Мынау вообще кернеуліктің теңдеуі. Мынау кернеулік жаңағы сфера үшін, мынау тоже жайғана кернеулік теңдеуі. Екі дұрыс жауап бар екен, ол А және Д нұсқалары. 24-ші есеп. 25. Проекциялық аппараттың экранда беретін кескіні қандай? Төңкерілген. Жоқ. Үлкейтілген, төңкерілген. Жоқ. Үлкейтілген, жалған. Жоқ. Үлкейтілген шын. Д нұсқасы болады. Кітапты ашып қарасаңыздар, түсінікті жазылған, оқыңыздар, қараңыздар, проекциялық аппаратын экранда беретін кескіні ол әрқашан үлкейтілген және шын болады. Келесі. Жиырма үш адам. Так,
хаттар тексерик. Есеп оңай шықса, чота подозрительно мен үшін дейді. Оңай шығып жатқан жоқ есепте. Есептің барлығын табиғатымен белгіленген шеңбер аясында белгіленген заңдарға сүйеніп отырып шығарып отырмыз. Әлде сіз өзіңіз айтып отырсыз ба? Группа ашылыпты ғой, жаңа көріп жатыр, құтты болсын. Аға, сізді жақсы көреміз ғой дейді. Родной. Оқушыларым ғой. Бірінші курс, екінші курс, үшінші курс, төртінші курс болып жатса да әлі күнге дейін жазады. Жарайсыңдар, шәкірттерім аман болсын. Платина әр секунд сайын 45 000 метр куб суды ағызады. Биіктігі 25 метр платинадан аққан су ағынның қуаты қандай? Платина әрбір секунд сайын, асын сызып қоямызда, уақыттың 1 секундқа тең екендігін білуге болады. Көлемі 45 000 метр куб суда ағызы. Платинаның биіктігі 25 метр екен. Су ағынының, аққан су ағынының қуатын табу керек. Жақсы, проблем жоқ. Платина бізден мандай болып тұр ғой. Биіктігі ашқа тең, имнарақта фррррр деп су деген ағы батыр, және ол төмен қарай, оның қандай бұдыр бір тудыратын, өндіретін қуатын сұрайды. Біз қуатты не екен білеміз, ол деген жұмыстың жылдамдығы, немесе бірлік уақыт ішінде жасалынған жұмыс, немесе жұмыстың уақытқа қатынасы деп айта береміз. Ал дәл мына тұрған формада атқарылған жұмыс, ол төмен қарай басар, төмен қарай ұрат. Қандай немен, сол кезде судың атқаратын жұмысы МЖ-ға тең емес, біз оның мәнін, мағынасын ол сабақта айтамыз, нейрофизика курсында әзірге осы жетеді МЖ деп. Ендеше ол орнына қоятын болсақ, N тең болады, А-ның орнына. М жоқ қой бізде. Масса дегеніміз не? Дененің инерттілігін сипаттайтын шама, және ол дененің тығыздығы көбейту көлемге тең. Мына тұрған теңдеулер жүйесін шешу керек екен ғой бізге. Сонда N тең болады, 1 секунд сайын бөлімін жазбай қояйық онда. Ро, В, Г, H міне. Бөлімі 1 секундқа тең, сонда оны жазбай қоямыз. N осыған тең, сандық мәндерін орнына қойып есептеп көрейік. N тең болады, Ро. Ро, оның 3 дәрежесі, G мен оның 4 дәрежесі көбейту, V 45 көбейту, оның 3 дәрежесі, көбейту, H 25. Сонда N тең, 25 пен 45-ті көбейтеміз қазір. 25 көбейту 45 шығады, 1125 деген жауап. 1125 көбейту, оның 7 дәрежесіндегі ватт деген жауапты іздейік. Аха, гига дейді. Аха, тексерейік. N тең 11-де 25 болса, көбейту 10-ның 7-8-9 дәрежесіндегі ватт болады. Және гига 9, гига деген 9 дәреже. D нұсқасы келеді екен. Және F нұсқасы бар, және бот. Екі дұрыс жауап бар екен, 26-ші есепте ол D және F нұсқалары. Ары қарай, 27. 20 минут болыпты сабағымызға. 25 адам көріп отыр екен. Хаттарыңыз тексеріп көрейік. Түсінікті болып жатыр ма, қыздар, жігіттер? Бұйыртса 4-ші қат темірлан сақталады. Ағай, нейрокурс жазылу қашан аяқталады? Физикаға жазылу 6 күн аяқталады, сақталама я. Трансляцияңыз бір рет көріп жатырым. Керемет эмоцияға беріліп, есеп шығарады екенсіз. Рахмет, Ерлан. Вот жігіт деген осындай болу керек. Вот Ерлан байыз ба, нормально. Неғып оңай есеп шығарып отсын, бейті отсын, сүйті отсын деп. Болмайтын бір әңгімелерді айтады біреулер. Амына Ерлан Байызбай көріп тұр. Мен беріліп бар эмоциямен сіздерге қызықты болсын деп, бір белгілі бір мөлшерде пайда тигізу үшін әрекет жасап отырғанымды байқап отыр, бағалап отыр бұл жігіт. Рахмет көңіліңізге, Ерлан Байызбай. Ендеше біз жалғастырайық, 27-ші есепке кеп тоқталыппыз. Цилиндр поршынның астында температурасы 30 Цельсий градус, массасы 3 грамм су буы бар. Цилиндр газды изотермиялық сыққанда, изотермиялық деген сөздің астын сразу автомат түрде сызып жіберейік. Цилиндр поршынның астында температурасы, так көрейік мынаны, температурасы 30 Цельсий градустағы су буы бар. Ол су буының бізде массасы 3 граммға тең. Газды изотермиялық сыққанда шық түсетін көлем қандай? Қаныққан будың қысымын берген бізге. 4,24 килопаскаль деп, яғни осы тұрған 30 Цельсий градусқа сәйкес келетін қаныққан будың қысымы ғой. Универсал газ тұрақтысы R бар.
малярлы масса эм бар. Менделеев клапирон теңде емес пе, өйткені мына жақта дәл осы тұрған процесті айтып жатқандықтан қаныққан будың қысымын берген 37 градусқа сәйкес келетін біздегі су буының өзі 37 градусқа алынған, сондықтан Менделеев идеал газ күйінің формасын жасақ жеткілікті болады, құрметті қандар мен мырзалар. Ол дегеніміз ПВ тең болады, масса бөлінген малярлы масса РТ емес пе? Көлем мына жақтан іздейтін болсақ, ол бізде М бөлінген малярлы масса. Нажақта R көбейтуті бөлінген нажақта P болады. Почерк деген айналайын ғой бізде. Түсінікті болып жатқан шығар, мен дауыспен айтып жатқандықтан тез жасау керек. Қазір асықпай жазсам, қазір ешкім қарамайды, қазір өзінде оңдып тұрған жоқ, 25 адам қарап отыр, асықпай түсіндірсең бар жоқ, 1-2-3 адам ғана қарайтын еді, сондықтан түсінушілікпен қарайсыздар деген үміттемін. Масса бізде қанша дейді? 3 грамм дейді. 3 грамм. Малярлы масса 18 көбейті 10 минус 3 дәрежесі, ол яғни 18 грамм бөлінген моль деген сөз ғой. Сол үшін бит жаза берейік біз. Грамм мен грамм қысқарту үшін ғой. Көбейту 8.131. Көбейту Т, 273, 83, 93, 303, мынаны кельвинге айналдыратын болсақ. Ой, бұл 303 кельвин. Мынаяққа жазып қояйық. Кельвинге айналдыратын болсақ, шығады 303 кельвин. 273-ті қоссаң 303 шығу керек. Және бөлінген қысым 4.20. 4 көбейт, оның 3 дәрежесі, я? Сонда көлем тең. 18 бен, мынау қысқар кетеді, мында 1, мында 6. Ал, көрейік мынаны. Калькулятормен шығара салайық мынаны. 8.131, ой бұл. 8.131 көбейту 303. 2517 дейді. Одан шыққан мәнді біз бөлейік 6-ға. 419. Одан шыққан мәнді бөлейік 4.124-ке. Шығады екен 98-де 97 деген жауап. 98.97 көбейті 10-ның 3 дәрежесі алымына минус 3 болып барады. Осындай дәрежедегі метр куб. Десең ондай жауап жоқ, бірақ дұрыстап іздейік. Қатты жуықтап жүрген ғой мына кісілер деген, өйткені мынаны алып жуық мәнмен жазатын болсақ 99-ды 100 көбейті 10-ның минус 3 дәрежесіндегі метр куб, сонда ол дегеніміз 3 орынға солға қарай жылса 0.1 метр куб болады. Тым қатты асырып тұрып жуықтап жүрген сияқты. Жарайды. Бар ма ондай жауаптар? 100 литр деген. 100 литр деген жауап аш нұсқасында 0,1 деген оның минус 1 дәрежесі ғой, дәрежесімен жазсақ ол е нұсқасы және болды, иә? Сонда дұрыс жауаптар 27-ші есепте ол е және аш нұсқалар екен. Сонымен құрметті қандар мен мырзалар, 27-ші есепті шығарып біттік, келесі 28-ші есепке келіп тоқталдық. Көздеріңіз ауырып кеткен шығар, мынаның түсін ауыстырайық тағы да бір рет қызылға мысалы. Соңына дейін кім шыдайды екен көрейік, 3 есеп қалды. Соңына дейін шыдайтындар, олар міндетті түрде ертең жемске бөленетін адамдар ғой, өйткені әрбір білімге деген жасалынған қадам, әрбір білімге деген жасалынған ниет, күш, энергия, жұмыс, уақыт, оның барлығы міндетті түрде өзінің жемісін береді. Қазір каникул, тем более білмеймін, түнгі 12 деген түк емес, сол үшін білім үшін соңына дейін отырып қарағандарыңыз молодец, міндетті түрде ертең жемісін көресіздер. Әзірге маңызды хаттар жоқ екен, иә? 28-ші есеп. Тоқ күші 4 амперге тең түзу өткізгіштің әрбір 10 сантиметр бөлігіне индукциясы 15 тесла магнит өрісі тарапынан түшінетін күш әрекет етеді. Өткізгіш сым мен магнит индукция вектор арасындағы бұрыш қандай? Тоқ күші 4 амперге тең. И тең 4. Өткізгіштің әрбір 10 сантиметріне, яғни дельта L бізде 10 сантиметр, ол 0,1 метрге тең ғой, айналдыратын болсақ. Индукциясы 15 тесла. Магнит өрісі индукциясы 15 теслаға тең. Магнит өрісі тарапынан 3 ньютон күш әсер етеді. Жақсы. 3 ньютон. Өткізгіш сым мен магнит өрісі индукциясы векторы арасындағы бұрыш альфа қандай? Жақсы. Енді біз білеміз, егер бізде қандай да бір өткізгіш бар болса, ұзындығы L болатын, және ол өткізгіш арқылы бізде қандай да бір I деген электр тоғы өтетін болса, және осы тұрған өткізгішті мен алып фук етіп магнит өрісіне енгізетін болсам, магнит өрісі тарапына бұл өткізгішке қандай да бір күш әсер етеді, және ол ампер заңы болады, яғни ампер күші. Сондықтан біз мына жақта ампер күшінің теңдеуін жазып көрейік.
Ол магнит өрісі индукция векторы и L және синус альфа. Ну, L болғанда актив бөлігі ғой, ампер күші қай бөлікке әсер етеді, қай ұзындыққа, дәл сол ұзындықты ғана алу керек. Және синус альфа. Басты назар аударатын нәрсе мына жақтағы альфа деген бұрыш кітаптағы теорияны оқысаңыздар, ол магнит өрісі индукция векторы мен өткізгіш жатқан жазықтық, яғни ұзындығы L арасындағы бұрыш. Бізден нені сұрайды? Өткізгіш сым мен магнит индукция вектор арасында бұрыш. Керемет. Бізден дәл осы теңдеудегі альфаны сұрап жатыр. Сондықтан біз қазір осы теңдеуден альфаны өрнектеп алайық. Бірінші синусын өрнектейміз ғой. Синус альфа тең ампер күші бөлінген B и L деп, иә? Ендеше синус альфа дегеніміз ампер күші қанша? 3 ньютон бөлінген B. B B ол 15, көбейту I ол 4, көбейту L ол 0,1. 0,1 дейді, онда 30-ді найқа пара салайын, 30-ді 15-ке өлсем 2, 2-ден 1. Сонда біз көріп отырмыз, мына жақта синус альфаның 2-ден 1-ге тең екен. Ендеше альфа дегеніміз ол арк синус 2-ден 1. Ал арк синус 2-ден 1 дегеніміз ол 30 градус. Екен синус 30 градуста 2-ден 1-ге тең. Яғни синус альфа тең қандай болды теңдеу бізде соңғы қоршап қояйық көрініп тұрсын. Ампер күші бөлінген B и L. Мынау емес. Ампер күші бөлінген B и L. Осы екен ғой. Косинус альфа ғой, қой өтірік айтпа мынау. Ампер күші B и L мінекей. Формуласы бойынша анықтадық және мән бізде 30 градусқа тең болды. Ол F нұсқасы. Мінекей құрмет ханымдар мен мырзалар 28-ші есептің жауабы осындай болады екен. Енді басты бір назар аударатын нәрсе, көп балалар мына есепті оқыса, олар бүйтеді мысалы. Арасындағы бір бұрышты тап дейді, ол ампер күшін жазады, бұрыш, о, болды, осы бұрыш қой дейді, фук-фук етіп шығара салады да кетеді. Бірақ, я, мына есеп қарапайым болып тұр, сондықтан вдруг повезет, я, бірдей болып сәйкеске қалу мүмкін. Ал егер, мысалы, сіздерден өткізгіш сым мен магнит индукция вектор арасындағы бұрыш емес, басқа бұрышты сұраса. Мысалы, өткізгіш сымның x өсімен жасайтын бұрыш, өткізгіш сымның y өсімен, немесе екеуінің арасындағы бұрыш емес, мүлдем басқа бір бұрышты сұраса, онда сіздің тапқан синус альфаларыңыздан кейінгі альфа ол қате болып қалады. Сондықтан мағынаға мән беру керек. Ампер күші ма, ампер күшінің мағынасын түсіну керек. Ампер күшіндегі альфа ол дәл осы тұрған B мен L-дің арасындағы бұрыш екеніне көз жеткізу керек міндетті түрде. 29-шы есеп. Көлемі 70 метр куб бөлмедегі ауаның температурасы 280 кельвинге тең. Қыздыру кезінде температурасы 296 кельвинге жетті. Қалыпты қысымдағы бөлмедегі ауаның ұлғаю жұмысы қандай? Бізде бөлмедегі ауаның бастапқы температурасы берілген екен, T1 деп қояйық. Ол 280 кельвин. Сосын бөлмені қыздырды. Қыздырғаннан кейін ол айдан анық көрініп тұр, температура артады. Артыпты 296 кельвинге дейін. Қалыпты қысымдағы температура бөлмедегі ауаның ұлғаю жұмысын табу керек. Және бастапқы ауаның көлемі берілген 70 метр куб. Жақсы, ендеше қалыпты қысындағы бөлмедегі ауа ұлғайды, ауа басында былай тұрса, одан кейін болып оны қыздырғаннан кейін ол үлкен көлемді алуға тырысады, ол былайынан болып. Сонда қандай да бір ол жұмыс жасады, ол молекулалық физика, яғни термодинамика нақтырақ айтқан кезде, ұлғаған ауаның атқарған жұмысын табу үшін біз тұрақты қысымда десе, тем более ол P көбейтілген көлемдердің өзгерісі дельта V болады. Ал көлемдердің өзгерісін біз табамыз мына тұрған параметрлер арқылы, иә? Бізде T1, T2-лер бар және қалыпты қысымдағы деп тұр, сонда изобаралық процесс деп қарастырамыз. Изобаралық процесс бізде қандай еді? PV бөлінген T-нан өлше салсақ, сонда V1 бөлінген T1 тең болады, V2 бөлінген T2. Мынау бізде изобаралық процесстің теңдеуі. Осы тұрған теңдеуден біз екінші көлемді тауып аламыз, иә? Екінші көлем мына жақта неге тең? V1 бөлінген T1 көбейту T2-ге. Міне, осы тұрған теңдеулер және асты тағы бір теңдеу жасалады. Дельта V тең V2 минус V1. Міне. Назарларыңызда тұрған теңдеулер жүйесін шешсек жеткілікті. Және астына шеше берейік мына жақта мысалы V2-ні тауып алайық, бөлек. V1 дегеніміз бізде 70 екен. 70 бөлінген T1 280 көбейту 296, я, тең. Калькуляторымен есептей салайық. 296 көбейту 70, 20720 бөлінген 280 дейік. 74.
Логично, нормально. 74 метр куб, сонда 4 метр куб қалуға айпты, біздің ауа пайдет. Сонда дельта вы бізде 70 кетенкен, бұл есеп шықты ғой орынына қоя салуғана қалды. Сонда атен болады, қалыптық қысым деп тұр, ол бізде изобаралық процесс, міне, біз қалыптық жағдайда қысым бізде оның 5 дәрежесіндегі паскальға тең, яғни 100 көбейті оның 3 дәрежесі деп жазайық, көбейті дельта вы. Дельта вы, мында V2 бізде 74, міне, V1, міне тұр, 74-тен 70 азайтсақ, бізде шығады 4 метр куб, мында қоя салып 4. Сонда шығады 400 көбейту, оның 3 дәрежесіндегі джоуль деген жауап. Ол дегеніміз 400 килоджоуль. Мінекей, мынандай жауап шықты. 400 килоджоуль деген жауап бар, ол сын нұсқасында. 400 көбейту, оның 3 дәрежесі Д нұсқасы сәйкес келіп тұр, және 4 көбейту, оның 5 дәрежесі жатады. А нұсқасы да жатады. Сонда дұрыс жауаптар А, С, Д екен. 29-шы есеп осымен тәмам. Құрметті хандар мен мырзалар, түсінікті болды деген үміттемін. 12-ден 2 минут кетіпті. Және хаттарымызды тексеріп көрейік. 20 адам отыр екен тікелей эфирде. Қазір ма жақта жүктелу болып жатыр. Изобаралық көлемнің температура қатынасы Ерлан Байызбай молодец. Әр айда бір апта тегін трансляция болып тұрса ғой. Болады, болады Ерлан. Енді кезекте тағы да құдай қаласа ертең, ертең арғы күні тағы да бір сабақ жүргіземін осы аптада. Сақталады, қайталауын көреміз. Уже 28 есепке кетіп қалдыңыздар ма? Үлгермей қалдым. Аха, түсінікті, түсінікті дейді. Жа, керемет, керемет. Жаңа, аха. Так. Негіз бәрі дұрыс сияқты, я? Бәрі жақсы сияқты. Жаман хаттарды көрген жоқпын, рахмет. Келесі 30-шы есеп, сонымен құрметті хандар мен мырзалар, соңғы түйенің жүгі ауыр демекші, біз 30-шы есепке де келіп жетіппіз. Ендеше бар күш-жігерімізді жинап, осы тұрған 30-шы есептің тасталқанын бірге шығарып көрелік. Ал талпынайық, оқып көрейік 30-шы есеп. Электрондардың металл бетінен шығу жұмысы А. Фотоэлектрондардың максимал кинетикалық энергиясының шығу жұмысынан 2 есе артық. Осы жағдайда фотоэффект туғызушы фотондардың импульсы, С вакуумдегі жарық жылдамдығы және H Planck тұрақтысы берілген жазбалай. Электрондардың металл бетінен шығу жұмысы, фотоэффект құбылысы ғой, Эйнштейн жазу керек бірден, я, ойға келу керек. Фотоэлектрондардың дейді максимал кинетикалық энергиясы, максимал кинетикалық энергиясы. Екі, шығу жұмысының 2 есе артық. Өте жақсы. 2 аға тең, яғни. Осы жағдайда фотоэффект туғызушы фотондардың импульсы қандай дейді? Жарайды? Фотондардың импульсы дегеніміз не өзі? Теңдеуді білетін шығармыз, иә? Қарамен дәу қылып, мә, сәлеметсің бе деп кітапта жазылып тұр ғой. Ол импульс дегеніміз энергияның, фотондардың импульсы дегеніміз ол фотондардың энергиясы бөлінген С жарықтың жылдамдығы. А фотондардың энергиясы өзі Е неге тең болады? Қалай түсін бекен? Ну, түсірілген энергия деп шығара берейік, е? Жалпы фотоэффект құбылысы қандай еді? Енді келесі теңдеу бізде Е-ні тауып алу үшін біз міндетті түрде қазір фотоэффект құбылысын жазу керек біз ғой. Ол бізде фотоэффект құбылысын жазбай бірінші жазып көрейік, е, мысалы. Е дегеніміз не? H-ні ғой, е, осы H-ні орнына қойып көрейік шын үшін. Немене болып кетті, түсініксіз болып кетті ғой. Сонда H-ні бөлінген C. Десең бізде жиілік жоқ екен ғой, қадала саласың ғой, смело. Өшіп тастаймыз. Бәрібір фото нені Эйнштейн жазу керек екен. Фотоэффект құбылысын. Түсірілген жарық Е, иә, H-ню, иә, яғни ол деген электрондардың шығу жұмысына және оның әрмен қарай жылдамдыққа ие болып кинетикалық энергия пайда болуына кетеді, иә, фотоэффект құбылысы осындай еді, осында Е тең болады. Шығу жұмысы бізде А деп жаза берейік, плюс кинетикалық энергия мында шартта тұр, ол екі еселенген жұмысқа тең. Бұл проблем жоқ, ол тең үш аға болды. Осы алынған үш аны міне мына жерге апарып қоямыз ғой. Энергия өйткені бұл, иә. Мына тұрған аны мына жерге фук етіп апара салайық. Сонда импульс тең болады. Мына жақта үш еселенген А бөлінген С. Міне, соңғы нәрсе. Үш А бөлінген С. О, бар екен. Мынау бәрі қалған бәрі өтірік нәрселер болып кетті. Сонымен құрметті хандар мен мырзалар, құрметті ОБТ академиясының оқырмандары, құрметті көрермендер, физика сабағынан 2018 жылы нағыз ұлттық бірыңғай тестілеуде келген 1087 деген нұсқаны талдадық. Сіздерге бір қояр көкейімде тесіп жарып бара жатқан бір
сауалым бар еді, сол сауалыма жауап қатсаңыздар қуанар едім. Бүгінгі талдауды мен өте үлкен жылдамдықпен жүргіздім. Сол жылдамдыққа байланысты бір-екі пікір айтып жібересіздер ма? Келесі талдауда жылдамдық дәл осындай болсын ба? Қызықты әрі интенсивті болу үшін әлде сәл бәсеңдету керек пе? Әлде мүлдем асықпай түсіндірген дұрыс па? Сіздердің ойларыңызды білейін деп едім. Хаттарға жаза берсеңіздер. Сіздерден үлкен өтініш. Сіздердің пікірлеріңізге байланысты келесі трансляцияны солай жүргізетін боламын. Так, мені қатып жатыр ма? Бір құдай біледі. Көрінбей тұр сәл. Бұрын етең әмсі квадрат деп жазыпты Ерлан Байызбай Мырза. И пускай капает, капает с неба. Так, да, бречук ты курик. Мына жерде ВКонтактедегі хаттар кәдімгідей кешігіп келеді екен, соны байқап отырмын. Біраз кешігеді екен, сол жағы кішкене напрягать етпесе былай нормально сияқты. Иә, осы дұрыс ау дейді, осылай жақсы, осылай лучше, шамалы төмен болса екен. Жалпы түсінікті де болды, тез болса да қызықтыра білдіңіз, рахмет. Жақсы, бірақ көп нәрсені нейрокурста айтамын деп кетесіз. Енді қызық емес болып кетеді ғой. Қазір барлығын айтсам, уақыт та көп кетеді оған, сәл бәсеңдетіңіз үлгермей қалды ағай, жақсы, бәсе басы жылдам болды, артынан жақсы, осылай дұрыс неге. Жақсы, сәл-сәл енді бәсеңдететін боламыз жылдамдықты, сәл-сәл-сәл хаттарыңызға байланысты, осындай пікірлерді оқыдым, пікірлеріңізге рахмет, қазір енді былай істейміз. Келесі трансляцияны осы топта жариялайтын боламыз. Шамамен, білмеймін, ертең менде NF15-те сабақ, 4 сағаттай. Түнгі 12-де кіре алмайтын шығарсыздар. Ертең болса, сағат 5-6-ға таман болады, немесе оның ары күні болады. Нені осы жерге жазып отырамыз ғой? Осы беседаға айтып отырам. Қазір мазақты қаттар көріп алайын, қастағы да бірет. Осылай сияқты. Жақсы, есіліп тұрмын, мен наушының шеше саппым ғой, әдемі бітірек сабағымызды, бүгінгі трансляцияны. Сонымен құрмет ханымдар мен мырзалар, бүгінгі трансляция пайдалы, алға жетелуші, оқуға деген ниетті тудырушы, факторлерді оятты деген ойдамын, сонда сенімдемін. Трансляция ұнады деп ойлаймын, алдағы уақытта да осындай трансляциялар жүріп тұрады, Құдай қаласа, осы топта жариялап отырамыз, уақыттарын қалай болатынын. Енді сабақты әдемі аяқтап жүрейік, музыкамен қайда кетті. Ендеше құрметті ханымдар мен мырзалар, менің бүгінге дайындаған материалдар легім осындай болды. Келесі трансляцияда, келесі тікелей эфирде амандықта жүздескенше сау болыңыздар. Пока. Баршаңызға пока.